Кезекті тапсырыс бітірдік, Аллаға сансыз шүкір. Бұл бізде лестничный марш, пожарный лестница. Алаш ұсталары Алматы қаласы бойынша жұмыс жасаймыз. Осы видеоға лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұл ЖК Алаша Резиденс, Алматы қаласы бойынша біз жасалған навестер. Консольный навес, анау парковочный тоже зона, навес, барбекю зона, мягкий кровлямен жабылды. Енді ішкі дүниелер жасалынып жатыр, кейін көрсетермін, Алла қаласа. Бұнда ошағы болады, дүниесі болады, в общем, кейін көрсете жатармын. Мынау біздің премиум класстағы навестер, өте әдемі. Осындай дүние жасалынып отыр. ЖК Алаша Резиденс, тапсырыс қабылдаймыз. Сапалы навес қаласаңыздар, хабарласыңыздар.